Ассаламу алейкум, әлеумет. Эфирде хабар арнасының қорытынды жаңалықтары, студияда Зейін Әліпбек. Нұрсұлтан Назарбаевқа Орталық Азия мемлекеттері басшыларының консультативтік жиналысының құрметті төрағасы мәртебесі берілді. Бүгін Ташкентте өткен басқосуда Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан мен Түркменстан президенттері осындай шешім қабылдады. Осымен екінші рет ұйымдастырылған аймақ елдері көшбасшыларының жиынында елбасы бірқатар бастама көтерді. Тату көршілік және ынтымақтастық туралы келісімді бекітуді, Орталық Азия күнін белгілеуді ұсынды. Ташкенттен әріптесім Дархан Әбдуахит әңгімелейді. Қай мемлекет болмасын, ең әуелі іргеде келмен байланысты бекітуге, ортақ мәселелерді шешуге мүдделі. Бұл жерде бірлік керек. Бірлікті бекемдеуге бейілді бес елдің пейілін кездесудің эмблемасы аңғартады. Гүлдің бес жапырағы болып таңбаланған бес елдің ісі берекелі болса, тұтас аймақ гүлденеді деп тұрғандай. Сосын кеше ғана қабақ шытқан, бүгін жадырап сала берген Ташкенттің күн райынан да, Нұрсұлтан Назарбаев пен Шавкат Мирзиёевтің қол алысуынан да ерекше жылылық байқалады. Ең бірінші болып Көксарайға келген Нұрсұлтан Назарбаев пен Өзбекстан басшысы жеке отырып пікірлесті. Халықаралық аймақтық ахуалды айтпағанның өзінде өзара қарым-қатынасты тереңдетуге қатысты кеңесетін мәселе көп. Орталық Азия елдері басшыларының екінші консультативтік кездесуі. Атауы консультативтік болғанымен интеграциялық байланыстарды тереңдетуге талпынған мемлекеттер үшін маңызы зор кеңес екені былтырғы жиыннан аңғарылған. Өткен жылы Қазақстанда болған басқосуда Нұрсұлтан Назарбаев ішкі өңірлік проблемаларымызды біз үшін ешкім шешіп бермейді деп біраз жайттың көбесін сөксе, биыл Шавкат Мирзиёевтің шақыруымен Ташкенттегі жиынға арнайы келген елбасы өзекті деген мәселелерге назар аударды. Я предлагаю подумать и заключить пятистороннем формате договор о добрососедстве, сотрудничестве, целях развития Центральной Азии 21 века. Надо об этом подумать, но такого договора у нас нет. Нет. И если мы договоримся, благодаря интересам наших стран и народов, именно пятисторонним, в этом основополагающем политическом документе должны быть отражены базовые принципы и цели нашего взаимодействия. В соглашение, конечно, войдут положения взаимного уважения, суверенитета, независимости, территориальной целостности наших государств. Сауда экономикалық ықпалдастық бұл бағыттағы жұмыс нәтижелі. Бірден болмаса да, біртіндеп жолды кескесейтін кедергілер жойылып келеді. 70 миллион тұрғыны бар Орталық Азия ортаңғол нарық емес. Сондықтан аймақ елдері өзара алыс-берісті арттыруға ерекше мән беріп отыр. За эти короткие два года я не кривлю правде, если сказать, что активной позиции новому курсу руководства Узбекистана, прежде всего, за прошлый год показатель торговли у нас у всех выросла между собой. Например, Казахстан за 2018 год торговля странами Центральной Азии выросла на 20%, достигла 4,5 миллиардов американских долларов. Діни экстремизм, халықаралық терроризм, есірткі саудасы. Ауғанстандағы жағдай тағы бар. Осы мәселелері бойынша елбасы қауіпсіздік кеңесі хатшыларының бірінші кездесуін өткізуді ұсынды. Орталық Азия дамып келе жатқан аймақ. 2025 жылға қарай өңір халқының саны 78 миллион адамға жетеді, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Бір қуанарлығы жастар көп. Эти факторы требуют от наших правительств приоритетного решения таких социальных проблем, как безработица молодежи, трудовая и внутристрановая и региональная миграция. Если мы откроем все границы для капитала, труда и торговли, то пусть люди работают в наших странах там, где есть возможность хорошо жить и хорошо зарабатывать. Тауар, қызмет, капитал осы үш саладағы кедергілерді келесе отырып жойсақ, сыртқы сауда айналымы 50-60%-ке өсетті елбасы. Игілігін тұрғындар көреді. Тауарлар сатылып, кәсіпорындар жұмыс істейді. Елбасының тағы бір ұсынысы Наурыз мейрамы қарсаңында Орталық Азия елдерінің күнін белгілеу. Если это день культуры, то культура всех пяти стран участвует. Если день Азии, то мы будем говорить обо всех достижениях наших стран. Это будет сближать народы, особенно молодежь. Молодежь – наше будущее. Как известно, этот день нашей первой рабочей консультативной встречи, я говорю, 15 марта. Вот этот первый консультативной встречи можно назвать днем для того, чтобы назвать День Центральной Азии. Төрт елдің 10 студентіне Қазақстан 40 грант бөледі. Осылайша елдегі маңдайалды университеттерде білім алуға мүмкіндік жасамақ. Содан соң Нұрсұлтан Назарбаев бауырлас елдердің басшыларын
Түркістанға шақырды. Возникает новый большой город на юге Казахстана. На первом этапе запланировано возведение 175 объектов, включая музеи, туристические объекты, медиа-центры, гостиницы, новый аэропорт для всех современных самолетов, офисы, больницы, школы, отели. Я недавно посетил, из этих объектов 105 будет введено в этом году, и в следующем году полностью будет закончено строительство. И в нашем процветающем много регионе, где живет основное количество населения, и Туркестан сохранить свой культурный, исторический, духовный сердцевину. Обретаем в его лице прекрасный мегаполис, который станет нашей общей с вами гордостью. Поэтому приглашаю вас, мои друзья, посетить этот древний город осенью следующего года, побыть нашим гостем и посмотреть своими глазами. Әуелі жеке құрамда, содан соң кеңейтілген құрамда жолыққан бауырлас елдердің басшылары. Ақылдаса келіп, Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа консультативтік кездесулердің құрметті төрағасы мәртебесін беру туралы шешімге келді. Тәжірибесі мол аймақтағы жағдай мен әлемдегі ахуалды жақсы білетін құрметті Нұрсұлтан Назарбаевтың Орталық Азия елдері басшыларының консультативтік кездесулеріне жетекші болуы пайдалы шешім деп санаймыз. Бұл шешімді бәріміз бір ауыздан қолдаймыз. Қазақстанның тұңғыш президенті құрметті төраға болады. Біздің ел әркез аймақтағы көптеген ықпалдастыққа бастамашы болды. Себебі, мемлекеттің интеграциялық процесті әрі қарай өрбітуге әлеуеті жеткілікті. Қазіргі жағдайда стратегиялық тұрғыдан дұрыс бағалап, саяси ерік-жігер танытып, өзара диалогты қайта жаңғыртудың аймақтық интеграцияны алға жетелеудегі маңызы зор, дейді сарапшылар. На протяжении всех этих десятилетий. Ондаған жыл бойы Нұрсұлтан Назарбаев бірнеше мәрте аймақтық интеграцияны күшейтетін бастама көтерді. Өңірдің тарихи тұтастығын сақтап қалу үшінде Қазақстанның тұңғыш президентінің өз үлесі бар деп санаймын. Себебі әрбір бастама мемлекет арасындағы бауырластық, достық байланысты бекемдеуге негіз бола алады. Әрине, саяси экономикалық реформалар уақытында Орталық Азиядағы елдер түрлі қиындықтармен бетпе-бет келгені белгілі. 80-90 жылдары өңірде қарулы кикілжіңдер болуы ықтимал деген болжамдар айтыла бастады. Дегенмен, көшбасшылардың ерік-жігерінің арқасында, оның ішінде Нұрсұлтан Назарбаевтың бітімгерлік рөлін ерекше атап өткім келеді. Алапат қақтығыстарға жол берілген жоқ. Аймақтық болсын, жаһанға ортақ мәселелер болсын, Орталық Азия елдерінің көзқарасы көбіне көп бірдей. Халықаралық деңгейде бір-бірінің бастамаларын үнемі қуаттап отырады. Сан саладағы байланысты саябырсытпау үшін өңірлік ұйымдар аясында жиі кездесу өтеді. Соның бірі Орталық Азия елдері көшбасшыларының консультативтік кездесуі. Я и мои коллеги предпринимали усилия создания в регионе единого экономического пространства пяти государств, Центральноазиатского экономического сообщества, Организации Центральноазиатского сотрудничества и даже Союза Центральноазиатских государств. По ряду субъективных и объективных причин реализация данных инициатив на разных этапах не была завершена. Может быть, эти идеи опередили свое время когда-то, но я твердо уверен, что лучше поздно, чем никогда. Я радуюсь этим нашим встречам. 1990 жылдан бері Орталық Азия елдері басшыларының 25 кездесу өттірейтін болсақ, солардың басығасында Нұрсұлтан Назарбаев жүрді. Бұл жолы да тұтас аймақтың ынтымағындығы айтатын бір қатар бастама көтерді. Жиыннан соң кездесуге келген мәртебелі меймандар Ташкентте ағаш отырғызды. Бірліктің тамыры тереңге тартсын деген ниет болса керек. Бұл жолғы жиынға бес елдің көшбасшылары түгел жиналды. Былтыр Қазақстанда болған алғашқы кездесуде жыл сайын тұрақты түрде жолығып тұрамыз деп уағдаласқан болатын, алайда ерте көктемге жоспарланған басқосуды қарашада өткізудің сәті енді түсті. Бес саусақ бірікпей, ине ілікпейді. Орталық Азиядағы бесеу осыны жақсы түсініп отыр. Дархан Абдуахит, Еділ Ермекбаев, Хасен Омарқұлов және Айдос Ентебеков. Президент телерадио кешенінің көмегімен Ташкенттен.
Бірінші желтоқсан Қазақстанның тұңғыш президенті күні. 1991 жылғы бірінші желтоқсанда бүкіл халықтық сайлау нәтижесінде еліміз өзінің тұңғыш президентін сайлады. Және осы күннен тәуелсіздік тарихы басталды. Елбасының Қазақстанның тәуелсіз ел ретінде қалыптасып, дамуына қосқан үлесі айрықша. Назарбаев феномені өте көп құрлы құбылыс. Ал бұл феноменді зерттеу Қазақстанның жаңа заманғы тарихын түсіну үшін ғана емес, сонымен қатар күллі әлем дамуының қазіргі заманғы процестерін ұғу үшін де маңызды. Тұңғыш президент күніне орай бүгін еліміздің барлық білім беру орындарында қазіргі Қазақстан елбасының көшбасшылық сабақтары атты жалпы республикалық ашық сабақтар мен дәрістер ұйымдастырылды. Елбасы негізін қалаған Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінде аталған шараны қолдап, парламент мәжілісінің депутаты елбасы туралы бірнеше кітап жазған танымал ғалым журналист Сауытбек Абдрахмановтың көшбасшы феномені тақырыбында дәрісін өткізді. Абдрахмановтың сөзімен айтсақ, 1-ші желтоқсан ол біздің демократиялық даму тарихын жаңаша бастаған, бүкіл халықтық таңдау жасаған күн. Дәрістің мақсаты елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың әлемдік деңгейдегі қайраткерлігін, қоғамдық саяси қызметі мен еңбектерін кеңінен насихаттау. 1-ші желтоқсан ол біздің демократиялық даму тарихын жаңаша бастаған күніміз, бүкіл халықтық таңдау жасап, ел деп сенген ерге екі тізгін бір жыл бұрды берген күніміз, конституциялық талаптар бойынша президенттік республикаға айналған күніміз, осындай күнге орайластырып, Гумилев атындағы университеттің басшылығы лекция оқуға, студенттердің алдында дәріс оқуға шақырған мен разылықпен қабыл алдым. Елбасының өмірі, елбасының қызметінің мән-мағынасы туралы студенттерге қадірлі қалымша айтып бердім. Тұңғыш президент күніне орайластырылған бірыңғай ашық сабақ бүгін Елордадағы барлық мектептер мен колледждерде де өтті. Балаларға дәріс оқуға депутаттар, мәдениет және өнер қайраткерлері мен бизнес өкілдері шақыртылды. Қалалық білім беру басқармасының мәліметінше ашық сабақтарға 200 мыңға жуық оқушы мен колледж студенті қатысты. Бұл шара тұңғыш президенттің ерен еңбектерін насихаттап, жастар арасында көшбасшылық қасиетті дамытуға бағытталған. Ашық сабақтан бөлек білім беру ошақтарының барлығында түрлі көрмелер мен конкурстар ұйымдастырылды. Біздің жастарымыздың болашағы өте зор. Сонымен бірге әрине бұларға бүгінгі олардың біреу арқылы соны көру керек, қалай болу керек. Мысалы, бүгін кездесуде осылай, мысалы, елбасының тұлғалық істері, ол әрине бұларға бір ерекше бір не болу керек, ізденіске, ұмтылысқа бір күш беру керек. Мысалы, бізбен де кездескенде, бізді өзіміздің қолымыздан келгенше не бітірдік, не істедік, соны айтып кетуіміз керек. Тұңғыш президент күніне орайластырылған ашық сабақты ақтаулықтар интеллектуалды сайыс ретінде ұйымдастырса, Петропавл оқушылары елбасы туралы фильмді тамашалады. Ал Тараздағы білім ордаларында қоғам қайраткерлері Нұрсұлтан Назарбаевтың егемен еліміздің қалыптасуына қосқан ерен еңбегі туралы әңгімеледі. Белгілі журналист Мейрамбек Төлепберген көп жылдан бері тұңғыш президент туралы қалам тербеп жүр. Ол бүгін жамбылды оқушыларға егемен елдің қалыптасуы мен бүгінгі жетістіктеріне Нұрсұлтан Назарбаевтың қосқан өлшеусіз еңбегі туралы айтып берді. Елбасы белгілеп берген сара саясаттың арқасында бүгінде Қазақстан саяси ахуалы тұрақты, экономикасы дамыған елдер қатарына шықты дейді ол. Мен енді егемен Қазақстан газетінде журналист болып жүргенде елбасымен бірге талай іс сапарда бірге болдым. Сол кезде де әсіресе шет елде біздің қазақ президенттің ерекше беделге екенін талай көріп болдым. Сондай ақта әр аймақты аралаған кезде елбасы Қазақстан осы барлық облысындағы әрбір тұлғалы азаматты қарапайым азаматтың дәл біледі. Шопанды да, диқанды да, немесе шағын бизнесте жүрген азаматты, немесе мықты іскер азаматтарын бәрін таниды. Осы деген сөз, ол кісі осы өз елін жандай сен, туған елінің барлық азаматын өз сияқты қарайтынын білдіреді.
Ақтаудағы номері 11-ші мамандандырылған физика-математика мектебі үздіктер ордасы саналады. Бүгін мұндағы 8-ші сынып оқушылары топ-топқа бөлініп, тұңғыш президенттің ел үшін атқарған еңбегі жайында пікір таластырды. Бірі елбасының жас маман кезіндегі жігерін, енді бірі оның сыртқы саясаттағы абыройын, тағы бірі тұлғалық тұғырын үлгетті. Ұстаздар интеллектуалды сайыстар арқылы шәкірттерінің көшбасшылық қырын аша түсті. Оқушылар отанға деген ыстық сезімі мен елбасына құрметін мақала жазып, өлең жолдарымен жеткізді. Бүгінгі сабақ өте қызық өтті. Елбасының өмірімен және оның еңбек жолымен таныстық. Нұрсұлтан Назарбаев қарапайым отбасында туылып, жұмысшы болып, президентке дейін барды. Ол кісінің өмір жолы маған үлгі. Мен де сабақты жақсы оқып, белсенді оқушы болып, болашақта керемет көшбасшы болғым келеді. Ал Оралдағы Әлия Молдағұлова атындағы нөмірі 38-ші мектеп-лицейінде өткен ашық сабақта Қазақстанның қазіргі қол жеткен табыстары сараланып, ел дамуындағы елбасының еңбегі баяндалды. Сабақ барысында оқушылар еліміздің даму кезеңдерін зерделеп, болашағына болжам жасады. Бұл сабақта біздің оқушылар үш топқа бөлінді. Ол ең басы зерттеушілер, аналитиктер және стратегтер. Оның әрқайсысының несі бар, мағынасы бар. Яғни зерттеушілер ол Нұрсұлтан Назарбаевтың туралы өсіп өнгені, осы сабаққа қатысты тақырыптарды зерттейді. Ал аналитиктер ол еліміздің экологиялық өзекті жағдайларына баға береді. Елбасының қажырлы еңбегін паш етуге арналған ашық тәрбие сағаты солтүстік Қазақстан облысындағы 475 білім ошағында да өтіп, 71 мыңнан астам оқушы қатысты. Үздік оқушылар Жасұлан ұйымына қабылданып, елбасы жайлы арнайы фильмді тамашалады. 1-ші желтоқсан тарихымыздың жаңа ақпарағы ашылған күн. Тәуелсіздікті тұғырына қондырған, елді бірлікке шақырған ұлт көшбасшысы 1-ші желтоқсанда ел тізгінін ұстады. Бүгінгі мерекеге қарсаңында Жасұлан ұйымына қабылданып ант бердім. Сабағымды жақсы оқып, елбасы секілді елімнің өркендеуіне өз үлесімді қосқым келеді. Атыраудағы дарынды балаларға арналған мектеп гимназиясының 6-шы сынып оқушылары болса, елбасының егемен еліміздің қалыптасуына қосқан үлесі туралы өз ойларын ортаға салды. Қазақстанның жүрегі елорданың пайда болуына қосқан зор еңбегі де сәби санадан тыс қалған жоқ. Гүлмира Әбішева аймақтағы тілшілердің көмегімен қорытынды жаңалықтар. 1-ші желтоқсан Қазақстанның тәуелсіздігі тарихындағы айтулы күндердің бірі. Өйткені 28 жыл бұрын дәл осы күні бүкіл халықтық сайлау нәтижесінде Нұрсұлтан Назарбаев егемен елдің тұңғыш президенті болып сайланды. Сол сәттен бастап ел тағдыры ұлт көшбасшысының қолына сеніп тапсырылды. Жалпы елдің іргетасын қалаған тұлғаларды ардақтау, олардың билікке келген күнін ұлттық мейрам ретінде атап өту өркениетті елдерде бар дәстүр. Біз бұл мерекені 8 жыл қатарынан тойлап келеміз. Бала көргенін ұмытпайды. 21 жасар Ағынұр қазір әр қадамын жасаған сайын осы сәттерді кинолентадай көз алдына келеді. Туғаннан сал ауруына шалдыққан қыз 9 жасқа дейін қарыс қадам аттауды білмейтін. Біраз жыл бұрын ем алып жатқан ауруханаға елбасы келіп ырымдап тұсауын кескені бар. Сол күннен бастап екі аяғын тең басатын халге жетті. Ол кісі мені қолымнан ұстады ғой. Вот сол кезде прям вообще есімнен кетпеген ғой. Әлі күнге дейін прям қолы жоқ-жоқ. Мен ойлаған жоқпын, ол кісі мені қолымнан алады деп, ұстайды деп, жүргізеді деп. Жүргізгенде аяғым ауру емес, сау, прям кәдімгідей адамдар секілді жүргізді. Жаңадан тайтай басқан жас мемлекеттің де аяғынан тік тұру үшін елбасы аз тер төккен жоқ. Ол кезде әлем Қазақстанды бағыт-бағдары белгісіз мемлекет болып қалу-қалмау екіталай ел ретінде қабылдады. Биліктің барлық сатысынан өткен, саясаттың қайнаған қазанында пісіп жетілген тұлға ең алдымен қоғамның қарама-қайшылығымен күресіп бастады. Пәтерлер жылытатын, жылы болмай суық үйде тұрды халық. Электр жүйесі аптасына бір ақ рет берілетін жағдайға келдік. Жалақыға ақша жоқ, зейнетақыға ақша жоқ. Магазиннің сүрелерінің барлығы бос. Сондай жағдайдан біз бастадық. Бұл Қазақстан мемлекет бола алмайды дегенді мен талай естідім. Бола алмайсыңдар сендер. Қашан еш уақытта мемлекет болған жоқ деп. Дегенмен мысалы мемлекет құрылды. Мемлекет құрылды, оны тұтас әлем мойындады. Қазақ ұлт болмайды, болмысынан айырылады деп айғайға аттан қосқандардың аузына құм құйылды. Бүгінгі күні Қазақстанның экономикасының аумағы мына 4 ағайынды бірдей санасақ, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан, солардан бәрін қосқанда екі есе көп. Шекараның 1-2 километр жері шешілмесе, ол ылғи төбелес соғыс.
оның барлығымен шешіп, шегендеп, келер ұрпаққа ол мәселені алып тастадым. Бұл деген өте үлкен табыс. Шекарадан бөлек мемлекеттің басты нышандары саналатын төл рәміздеріміз де осы жылдары таңдалды. Жандарбек Мәлібеков тарихи оқиғаның басы қасында болғандардың бірі. Елтаңба таңдауда талас тартыс аз болмады дейді, бірақ 300-дей елтаңба нұсқаларының ішінен Мәлібековтікі үздік деп танылды. Біз тәуелсіздік алдық. Біздің тәуелсіздігіміздің өзінің жолы бар, өзінің жұлдызы бар. Сіздер жұлдызға таласпаңыздар. Жұлдыз Совет үкіметінен қалған нәрсе емес. Тәуелсіз еліміздің өзінің жұлдызы болады. Біздің әр уақытта жұлдызымыз жарқырай берсін деп, өзі қазіргі елтаңбаның жұлдызы қадаған біз елбасымыз еді. Мемлекет басшысының жұмысы жарлық пен заңдарға қол қойып, кездесу өткізумен ғана шектелмейді. Елбасының алғашқы баспасөз хатшысы болып қызмет еткен Ғаділбек Шалахметов мұны жақсы біледі. Ол Нұрсұлтан Назарбаевты билікке келмей тұрған кезінен жақсы таниды. 1967 жылы Теміртауда жас металлургтен алғаш болып сұхбат алғанда өзі еді. Сонда бар, біздер осы мына камерамен түсірдік, ол кісіні сөйлестік. Екеуміз бір-біреуімізді. Ол да металлург, мен де металлургический факультетті бітірген адам. Айтыр бірге сонымен сол хабар қазақ теледидарында шықты. Өте бір жақсы болды. Адамдар өзгермейді. Адам қандай туады, кім болады, сонымен соны сақтап жүреді. Біздің әреке сондай. Елбасының бойындағы мен бір қасиетін бағалайым, өзінің алған бағытын мақсатынан қайтпайды. Бір мақсат алдыңыз, соны қайтпайды. Соны орындап шыққанға шейін, соны аяғына шейін, сол анау былай айтады, мынау былай айтады, айтыңдар көп болады, көмбе қойды. Енді сіз мені Астана. Астананы көшу туралы кім не айтпады? Кім не айтпады? Қатты-қатты сөздер айтты елбасына. Қайда бара жатсыздар? Айдалаға. Көмбе қойды ғой. Сол жаңғыз өзі көмбе қойды. Ақыры Астананы алып келген дұрыс болды ғой. Мына біздің бес облысымызды Россияға аламыз деп отырды. Ол қазір со күн тәртібінен түсті ғой. Бұл ерлік қой. Ерлік. Қалай бұл қаланы саласың? Не су шықты ма Алматыдан деген көп әңгімені естідім ғой. Бірақ та ол да біздің геополитиканың шаруасы еді. Оны түсінген адам түсіне береді. Бұл жерде қазақ мүлде жоқ болатын. Қазір ең Қазақстанның қазақи қаласы ол Нұрсұлтан қаласы болды. Қазақтың елордасы қазір әлемдік деңгейдегі ірі саяси орталыққа айналып үлгерді. Әлемдік аренада да Қазақстан жолы, қазақстандық даму моделі деген ұғымдар трендке айналды. Я никогда не мечтал там в юности, в детстве, в школе, в университете, в металлургическом комбинате, что я буду президентом. Но у меня было другое. Я где бы ни был, не хотел быть вторым. Ақнұр 1-ші желтоқсанды да 1-ші президентті де ерекше жақын тартады. Өйткені оның 1-ші қадамы осы күнмен, осы жанмен тығыз байланысты. Бізде бұл күнді елдің тойы деп қабылдаймыз, өйткені Қазақ мемлекетінің дербес ел ретіндегі 1-ші саяси қадамы осы күннен бастау алады. Сондықтан бұл күн азаттық алудың, аяқтан тұрудың символы тәрізді. Шынар Асанқызы, Әлібек Әлиев, Марат Құрақов, қорытынды жаңалықтар. Қазақ пен француз кәсіпкерлері жалғастыратын ортақ жобалар табылады. Бүгін мемлекет басшысы Ақордада осы елдің іскерлерін қабылдап, әріптестікті арттыруды ұсынды. Ауыл шаруашылығында, қаржы және IT саласында, көлік транзит инфрақұрылымында бірлесіп көп шаруа атқаруға болады, деді президент. Екі елдің арасында экономикалық саяси берік байланыстар орнаған. Қазақстанда француз капиталының қатысуымен 160-тан астам компания жұмыс істейді. Атом өнеркәсібі, энергетика және әуе кемелерін құрастыру қазақ пен французды байланыстыратын негізгі салалар. Батыс Еуропа мемлекетінің әлеуеті асып, дәулеті тасқан трансұлттық компаниялары бізде де жұмыс істейді. Арадағы алыс-беріс көлемі бір жылда 4,5 миллиард ақш долларына жетеді. Бүгінгі кездесу өте маңызды. Өйткені ол Қазақстан мен Франция арасындағы экономикалық қарым-қатынасқа үлкен серпін береді деп сенеміз. Расында екі елдің арасындағы ынтымақтастық ойдағыдай дамып келе жатыр. Бұл ең алдымен тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасы. Оның шақыруымен Францияның бұрынғы президенті Франсуа Миттеран 1993 жылы Қазақстанға мемлекеттік сапармен келіп кетті. Франция Қазақстанның Еуропалық одақ аясындағы негізгі серіктесі. Былтыр өзара тауар айналымы 32%-ке артқан. Ал ынтымақтастықты одан әрі дамыту екі жаққа да тиімді. Біздің ел бұған баса мән береді, президент.
Товарооборот между нашими странами в 2018 году вырос. Биылғы көрсеткіштерде де оң қарқын байқала. 9 айдың ішінде тауар айналымы 5,15%-ке өсіп, 3,14 миллиард долларға жетті. Жалпы Қазақстан экономикасына салынған француз инвестициясының көлемі 16 миллиард долларға жуық. Біз Франция президенті Эммануэль Макронның Қазақстанға жасайтын алдағы сапары екі жақтан ынтымақтастықты дамытуға тың серпін береді деп санаймыз. Елімізде бизнеспен айналысуға мүмкіндік көп. Осы саладағы кедергілерді азайту, инвестициялық тартымдылықты арттыру бағытында жүйелі реформалар жүзеге асып келеді. Француз бизнесмен агроөнеркәсіп кешені және экономиканың басқа да салаларында бірлескен жобалар қолға алынуы мүмкін. Наша страна обладает 25 миллионами гектаров пахотных земель. Елімізде 25 миллион гектар егістік пен 186 миллион гектардан астам жайылымдық жер бар. Бұл орасан зор ресурс және резерв. Географиялық тұрғыдан біз үлкен әрі жоғары төлем қабілеттілігі бар. Қытай, Европа, таяу шығыс және Индия нарықтарына жақынбыз. Инновация мен цифрлық экономикада ынтымақтастықтың маңызы зор. Қасым-Жомарт Тоқаев екі елдің бизнесін осы бағыттағы әріптестікке шақырып отыр. Біздің мемлекет сан түрлі салада жоғары технологияларды қолдана бастады. Ал қаржы жаңашыл сала. Егер Астана халықаралық қаржы орталығына франциялықтар инвестиция құйса, құба-құп. В стране функционируют инновационные кластеры. Елімізде Назарбаев университеті және инновациялық технологиялар паркы секілді инновациялық кластерлер жұмыс істейді. Астана Хаб, IT-стартаптар халықаралық технопарк ашылды. Біз Қазақстанда француздық инновациялар мен технологияларды енгізу үшін мейлінше қолайлы жағдай жасауға дайынбыз. Қазақстанның көліктік логистикалық желілері қазір батыс пен шығысты, оңтүстік пен солтүстікті байланыстырады. Мемлекет басшысы еліміз арқылы Азия мен Еуропаны жалғайтын халықаралық көлік дәлізі өтетінін айтты. Ал әуежайларымызға ашық аспан жүйесі енгізілген деді. Для развития транспортного туристического потенциала страны введен режим открытого неба. Мен Қазақстанның аспаны ашық болу керек деген шешім қабылдадым. Осы жүйе 11 әуежайға енгізіліп, барлық әуе компаниялары арасында, оның ішінде қазақстандықтар да бар, тиісті бәсекелестік ұйымдастырылады. Бұл жолаушылар тасымалы тұрғысынан ғана емес, сондай-ақ Қазақстан мен Европа арасында жүк тасымалын ұйымдастыратын еліміздің авиациялық мүмкіндіктеріне оң ықпал етеді. Дәл осы туризмнің тамырына қан жүгіртуге франциялықтардың тәжірибесі қажет ақ. Себебі Эйфель мұнарасы мен әйгілі Париж шаһарына жыл сайын миллиондаған саяхатшы барады. Ел қазынасына солардың есебінен зор табыс түседі. Мен француз компанияларының Қазақстанның кәсіпорындарымен ұзақ мерзімге негізделген ынтымақтастықты дамытуға ниетті екенін айтқым келеді. Олар қосымша жобаларды дамытуға үмітті және қазақстандық билікпен жұмыс істеуге әзір. Кездесуде Қазақстанда жұмыс істейтін франциялық өзге де компания жетекшілері сөз алды. Тараптар жаңа жобаларды бірігіп жүзеге асыруға мүдделі. Мемлекет басшысы франциялық бизнес өкілдерімен француз тілінде де сөйлесті. Сөйтіп екі жақты маңызды диалог орнады. Демек Қазақстан Франция байланысы тек атом, энергетика немесе әуе кемелерін сатып алумен шектеліп қалмайды. Келешекте өзге де салаларда әріптестік артуы тиіс. Рауан Мыңбаев, президент радио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар. Осы орайда Франциядан жағымды жаңалық. Еліміздің өкілі алғаш рет халықаралық көрмелер бюросы комитетінің төрағасы болып сайланды. Алдағы жылдары бұл қызметті дипломат мұрагер Сауранбаев атқарады. Бюро басшылығының пікірінше 2017 жылы экспоны жоғары деңгейде өткізген Қазақстан маманданған көрмелерді өткізудің жаңа үлгісін көрсеткен. Технологиялардың дамуына байланысты озық тәжірибемен бөлісудің ғаламдық алаңы ретінде халықаралық көрмелердің маңызы тек арта түседі дейді сарапшылар. Қазақстан үлкен көрмені ұйымдастырды. Ол керемет өтті. Экспоға бірнеше жыл дайындығы кезінде Қазақстан бюро жұмысына белсенді қатысты. Бүгінде арамызда достық пен сенім орнаған. Сондай-ақ Қазақстанның экспо өткізуде тамаша тәжірибесі бар. Осының арқасында комитетті басқаратын болды. Біз бұған өте қуаныштымыз. Такамак термоядролық материал тану реакторы да Экспо 2017 көрмесінде іске қосылған болатын. Келесі жылдан термоядролық синтезге бағытталған маңызды жобалар іске асады. Осы айда қондырғыны іске қосуға қажет плазмалық разряд алынды. Бұл Қазақстанның әлемдегі ғылыми техникалық әлеуеті жоғары алпауыт елдермен терезесі теңелді деген сөз. Курчатов қаласындағы ұлттық ядролық орталықтан Болат Көкенайұлының репортажы. 1949 жылы сол кездегі кеңестер одағы дүниежүзін дүрсілкіндіріп, ядролық қаруды тап осы жерде сынақтан өткізді.
Енді міне 70 жылдан соң тәуелсіз қазақ елі керісінше атымды бейбіт мақсатқа пайдалану жолында тағы бір айшықты оқиғаны тарих жылнамасына жазды. Мына тұрған әлемде теңдесі жоқ термоядролық синтезге бағытталған токамак қондырғысының шешуші кезеңі іске қосылды. Ғаламат қондырғын салу жөніндегі шешімді сонау 1997 жылы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ресейлік академик Евгений Велиховпен бірлесіп қабылдаған. 20 жылға созылған жоба құрылысы енді міне толық аяқталып, өміршең екендігін мойындатып отыр. Қарашаның 20-сы күні қондырғыны физикалық іске қосудың екінші және соңғы кезеңінің талаптарын қанағаттандыратын плазмалық разряд алынды. Сынаққа сутегі қолданылған. Бірінші кезеңде кішкене нәтижелер басқаша болды. Енді мына екінші кезеңде өте жоғары нәтижелі алып отырмыз. Ол нәтижелерді алу үшін көп қаншама жұмыс еңбек жасадық. Осында плазманың тоғы шамамен 100 кА жеткен болатын. Плазманың тығыздығы 5 көбейтілген 10-ның 14-ші дәрежесі болған. Сантиметр минус 2-ші дәрежесінде болды. Плазманың ұстап тұру уақыты, осы плазманың шнурдық ұстап тұру уақыты шамамен 65 миллисекундтай болды. Маңызды шараға отандық ғалымдармен қатар Ресейдің Курчатов институты ұлттық зерттеу орталығының термоядролық энергетика және плазмалық технологиялар кешенінің мамандары қатысты. Осылайша қазақстандық материалтану токамагын салу жобасы аяқталып, жаңа кезең омдық жұмыс режимінде разрядтың жобалық параметрлеріне шығару кезеңі басталды. Значимость этого события определяется прежде всего. Бұл оқиғаның маңызын былай түсіндіруге болады. Қондырғының жобалық қуатында іске қосылуы Қазақстанның ғылыми техникалық әлеуеті жоғары әлемнің алпауыт елдерімен терезесі теңескенін білдіреді. Яғни термоядролық синтезге бағытталған технологияларды игеруге жол ашылды деген сөз. Қондырғыны толық қуатын игеріп, одан әрі адамзат игілігіне пайдалану жұмыстары атом ТМД бағдарламасы және ТМД елдерімен КТМ токамагын бірлесіп пайдалану туралы тиісті келісім шеңберінде іске асырылатын болады. Бұл жұмыстарды аяқтау 2023 жылға жоспарланған. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, қорытынды жаңалықтар, Шығыс Қазақстан облысы Курчатовтан. Соңғы 4 жылда елде азық-түліктің бағасы 37%, ал өзге тауарлардың құны 42% қымбаттаған. Ал халықтың кірісі тек 11% өсім көрсеткен. Бүгін бұл жайлы мәжіліс депутаттарымен кездесуде атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасы Тимур Құлыбаев мәлімдеді. Оның ойынша табысы жетпеген халық тұтынушылық несие алады. Нәтижесінде азаматтарға берілген несие көлемі 22% немесе 6,2 триллион теңгеге дейін өскен. Соның жартысы кепілсіз. Мұндай несиелеу ел экономикасы үшін өте қауіпті екенін айтқан ол, Қазақстанға ақылды протекционизм саясатымен айналысатын уақыт келгенін айтты. Біз азаматтардың кірісінің өсуіне тек бюджет есебінен қол жеткізуге болмайтынын түсінеміз. Еңбекке қабілетті жастағы халықтың 80% жеке секторда жұмыс істейді. Сондықтан нақты секторды дамытуға баса назар аудару керек. Мұнда екі негізгі аспект бар. Қаржы мен өткізу нарығының қол жетімділігі. Нақты секторды несиелеуде тұралау байқалады. Өткен жылмен салыстырғанда заңды тұлғаларға берілген несие көлемі 5,4%-ке төмендеген. Шағын және орта бизнесті несиелеу 12,5%-ке төмендеді. Кәсіпорындардың саны да азайып, негізгі капиталға инвестиция азайып келеді. Сондай-ақ өткен айда жүргізілген жедел сауалнама нәтижесі жарияланды. Ол бойынша өндірістік кәсіпорындардың 60% несие ала алмай отырған көрінеді. Себебі банктердің сұранысы да, несие ставкасы да жоғары, әрі кепілдік база жоқ. Осындай отандық бизнес саласындағы кедергілерді депутаттар мен кәсіпкерлер қауымдастығы бірлесе отырып шешуге бүгін уағдаласып, ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматтөлінің ойынша бұл келісім заңдылық жағына кедергілерді азайтады. Жаңа құжат бойынша мәжіліс депутаттары мен кәсіпкерлер қауымдастығы алдағы жылы 9 маңызды бағыт бойынша жұмысты жалғастырады. Олар бизнесті қорғау, жемқорлыққа қарсы іс-қимыл, салық және бюджет заңнамасын жетілдіру секілді мәселелер. Дегенмен депутаттардың дені ұлттық кәсіпкерлер палатасының бастау бағдарламасының тиімділігіне күмән келтіріп отыр. 2017 жылдан бастап қазіргі уақытқа дейін небары 102 мың адам оқытылды.
Олардың ішінде 26 мың жекесін ашу үшін мемлекеттен қаржылық қолдау алып отыр. Ал қалған 76 мың шағын кредиттерді алған жоқ, әрі осы уақытқа дейін мемлекеттік қолдауды күтуде. Бастау жобасында бір қатысушының оқыту құны бір ай ішінде бюджетке 78 мың теңгеге түседі. Ал бұл мемлекеттік тапсырыс бойынша оқытудан қымбат. Мысалы, техникалық кәсіби білім беретін мекемелерде осындай оқытулар 36-дан 40 мыңға дейін. 3 жылда бастау жобасында бюджет 8 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Ал тиімділік өте төмен. Бастауда 4 ағапта оқытады. Егер сіз жаңағы жоғары оқу орында немесе колледжерде 1 жыл, 2 жыл, 5 жылға дейін оқитын болсаңыз, нақты бір айдың ішінде дайын болып шығады өзінің бизнес планымен. Екінші, біз оқытқан 102 мың адамның 60%-ға жуығы өзінің бизнес жобасын қорғап отыр. Айта кететін, бұның бәрі ауыл жердегі азаматтар, бұлар жұмыссыздар санымен өзін-өзін қамтитын, яғни самозанятының ішінен шығып отыр. 35%-ы 9 класстағы оқудан кейін еш жерде жұмыс жасамаған азаматтар. Яғни сол азаматтарды 4 аптаның ішінде 60% өзінің бизнес жобасын қорғап шығып отыр. Нағы бұл 27% ақ болып отыр. Оған біз емес, оған үкімет тарапынан берілетін микрокредиттің қаужымы жетпей отқанына келіп отыр. Ал Қазақстан алтынының тең жартысы шетелге кетіп жатыр. Бұл туралы сала мамандары айтты. Өйткені елде шығарылатын алтынның жартысы ғана жергілікті кәсіпорындарда өңделеді екен. Мәселен, 2018 жылы 100 тонна шикізаттың 52 тоннасын отандық кәсіпорындар өңдепті. Жақында отандық зауыттардың бірі сынамасы жоғары 25 тонна алтын өндірген. Ал бұл көрсеткішті екі есе көбейтуге мүмкіндікті, өндіру қуаты да жеткілікті, бірақ шикізат тапшы. Ал құнды металды толық көлемде өңдеуге кедергі өндірушілердің иығына түскен салық салмағы мен нарықта заңсыз тауарлардың көптігінен туындап отыр. Сондықтан шеберлердің өзі алтынды шетелден сатып алуға ұмтылады екен. Біз үкіметке Ресей, Монголия, Қырғызстан сияқты мемлекеттердегідей заң қабылдау туралы өтініш хатын жолдадық. Мысалы, Тәжікстан мен бірқатар Европа елдерінде құрамында алтын бар концентраттарды шетелге шығаруға тыйым бар. Әрі бізден өзге елге қайта өңдеу үшін жіберілген құнды металды толлингтан соң өзімізге қайтарсын деген шартты енгіздік. Ал алтын өндіруді қаржыландыратын компанияларға табысқа негізделген бағдарламаларды енгізбекпіз. Кептелісте тұру артық уақыт жоғалту. Елорда арқылы өтетін транзиттік көлік иелері үшін енді мұндай мәселе болмайды. Бүгін бас қаламыздың үлкен айналма жолының соңғы бөлігі ашылды. Ол арқылы қай бағыттарда қатынау жеңілдейді? Ердәулет Байдуллаев тарқатады. 60 миллиард теңге 2 жыл уақыт. Міне нәтижесі. Халықаралық стандартқа сай келетін ұзындығы 34 шақырым, 4 жолақты дәліз салынып, пайдалануға берілді. Жоба аясында 4 жол айрығы мен мынадай 3 көпір бар. Мұның бары Павлодар, Қарағанды, Көкшетау бағытынан келетін көліктердің қалаға кірмей өз қатынасын, сапарын сәтті жалғастыру үшін жасалған. Сондай-ақ осы инфрақұрылым арқылы әуежайға бару қала маңындағы елді мекен тұрғындарының өзара барыс келісі де айтарлықтай жеңілдейді. Бұл маңызы үлкен жоба. Елордамыздың даму, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ерекше назарында. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Нұрсұлтан қаласы инфрақұрылым дамуына қатысты бірқатар тапсырмалар берді. Елорда қарқынды дамып, тұрғындардың саны өсуіне байланысты оның көлік инфрақұрылым дамуына басты назар аударылды. Осы ретте бұл жол Нұрсұлтан қаласының көлік инфрақұрылым дамуына үлкен серпін береді. Сонымен жоба бүгін ресми түрде ашылып, барлық көліктер үшін пайдалануға берілді. Міне олардың алғашқы легі. Жоба құрылысы 2017 жылы басталған болатын. Мамандардың айтуынша, небәрі 2 жылда негізгі жұмыс аяқталды. Бірінші категория 4 жолақты, ортасы бөлінген, бірінші Б категориялы жол. Жалпы қазір біз жүріс бөлігін ашып отырмыз. Көліктер жүреді, толықтай жаңағы тапсыру келесі жылы толықтай жаңағы тапсырылады. Қалған жұмыстар ол жол белгілерін орнату мен жол жиектерін тегістеу. Айта кетейік, дәліздің кей бөлігі сулы батпақты жерден өткеніне қарамастан, жоба белгіленген уақытынан бұрын пайдалануға беріліпті. Ол үшін 700 техника мен 1100 адам еңбек еткен. Ердәулет Байдулаев, Сұлтан Қалдыбеков, қорытынды жаңалықтар. Өскеменде сергек камераларына түсіп қалған 3000-нан астам заң бұзушылықтың күші жойылды. Бұл коммуналдық қызмет көліктерінің айыппұлдары.
олардың арнайы техникалары қалада қар тазалау жұмыстарын жүргізген. Әкімшілік жаза жол сақшыларының нұсқауымен жүруге мәжбүр болған көлік иелерінен де алынып тасталды. Сонымен қатар жол белгілері жоқ жерлерде қате кеткен. Енді осындай келеңсіз жайттерді болдырмау үшін құқық қорғау қызметкерлері бейне бақылау бағдарламасын жаңартып, даулы жағдайларды анықтау жүйесін енгізуді жоспарлап отыр. Жалпы 25 мың заң бұзушылық тіркелді. Оның 3100-і жойылды. Сонымен қатар қазір жол белгілері қардың астында қалды. Сондықтан заң бұзушылық есепке алынбайды. Ақтөбе қаласы халқының саны бойынша Алматы, Елорда мен Шымкенттен кейін 4-ші орынға жеткен. Бұған дейін тұрғындары ең көп төрттікті Қарағанды түйіндеп келген. Республика бойынша агломерация қатарына ену үшін Ақтөбеде барлық алғышарт бар. Ақтөбенің облыстық перинаталдық орталығында күніне шамамен 20 нәресте дүниеге келеді. Акушер мамандар соңғы уақытта аналардың 1-2 бөбекпен шектеліп қалмай, одан да көп құрсақ көтеруге тырысатындығын айтады. Идет тенденция к росту родов. Бала туу көрсеткіші көбеюде, әсіресе жастардың арасында 4-5-6 сәбиге дейін дүниеге әкелетіндердің саны аз емес. Мұны әлеуметтік жағдаймен байланыстыруға да болатын шығар. Балаларға берілетін жәрдемақы да көбейді. Осы факторлар демографиялық өсімге жағдай жасайды. 2019 жылдың 9 айында 9184 бала туылса, 2018 жылдың 9 айында 8321 бала туылып тұр. Ал өсім 863 балаға көп. Көшіп келушілердің саны көшіп кеткендердің санынан 2200-ге аз. Демографиялық өсім қарқынын есепке алған мамандар алдағы жылы ақтөбеліктер саны 500 мыңнан асат деп болжауда. Бұл баспанамен жұмыс орнына сұраныс тұрақты түрде артады деген сөз. Қазіргі күннің өзінде шаһарда жұмыссыз ретінде ресми тіркелгендер саны 2000-ға жуық. Жергілікті билік олардың тек 178-і ғана қол қусырып отырғандығын айтады. Қалғандарына маусымдық шараларда нәпақа табуға жағдай жасаған. Алдағы уақытта өңірде құны 140 миллиард теңге болатын 25 инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспары бар. Олардың іске қосылуымен тұрақты табыс көзі артады. Жоспар бойынша жаңа жұмыс орнын құру 11 мың болатын. Бүгінге 10900 жаңа жұмыс орны құрылып тұр Ақтөбе қаласы бойынша. Ал бізде 16 мың адамды жұмысқа орналастыру кешен жоспарға сәйкес бекітілген болса, бүгінгі күнге 14588 адам орындалып тұр, бақытталды. Жыл соңына дейін 100%-дан асады. Құрылыстағы арқында бұйылдың өзінде Ақтөбе облысында 1 миллион шаршы метр баспана қолданысқа берілуі тиіс. Мердігер мекемелер негізінен коммерциялық пәтерлерге ден қойғанымен мемлекеттік бағдарлама аясында кезекте тұрған әлеуметтік топқа үлестірілетін баспана құрылысы да кенже қалған емес. Биылғы жылға 21 үш қабатты, аз қабатты тұрғын үй беру жоспарда. Сонымен қатар осы тамыз айында біздер 9 қабатты 2 тұрғын үйді бердік, және жыл аяғына дейін тағы да 9 қабатты 2 тұрғын үйді беру жоспарымызда. Жалпы биылғы жылға 102 мың шаршы метр пәтер беру жоспарымызда. Әлеуметтік аз қамтылған отбасыларын баспанамен қамтамасыз етуге облысқа 2 миллиард 700 миллион теңге бөлінген. Алдағы жылы бюджет есебінен тағы 10 көп қабатты баспана қолданысқа берілуі тиіс. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. Қарағанды облысындағы 22 этномәдени бірлестік аймақ басшысының арнайы грантына ие болды. Олардың әрқайсысына 700 мың теңгенің сертификаты Қазақстан халқы ассамблеясының 22-ші сессиясында салтанатты жағдайда табыс етілді. 100-ден астам ұлттың өкілін бір шаңырақ астына ұйыстырып, ұлтаралық татулықтың ұйытқысына айналған Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысы бүгінде әлемге үлгі. Осы бұл қоғамдық институт өзіне жүктелген міндетті абыроймен атқарып келеді. Біз жаңа тарихи кезеңде қадам бастық. Экономикада, технологияда, қоғам өмірінде үлкен өзгерістер жүріп жатыр. Дегенмен біздің ең басты байлығымыз ол қоғамның келісімі мен жалпы ұлттық бірлік. Біз осыны мықтап есте сақтауымыз қажет деп ойлаймын. Қарағандыда өткен Қазақстан халқы ассамблеясының 22-ші сессиясында ел тұтастығы жолында еңбек етіп жүрген азаматтар өткенге шолу жасап, алдағы міндеттерді пысықтады. Кезінде тағдырдың жазуымен Қазақ даласына сан түрлі ұлт өкілдері қоныс тепті. Қазіргі осы олардың тегі басқа болғанымен теңдігі бір, қаны бөлек болғанымен жаны бір, арман ортақ біртұтас халыққа айналған еді. Қазақстанда тұрып, қазақтың ауасы мен еркін тыныс алғаным үшін, қазақ тілінде ойымды еркін жеткізе алғаным үшін, отбасымдағы бірлік пен береке үшін соған шүкіршілік етемін.
Қазір Қарағанды өңірінде 75 этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Соның бірқатары бұл күні облыс әкімінің арнайы грантына ие болды. Бұл қаржы ұлтаралық татулықты нығайтуға бағытталған түрлі мәдени іс-шараларды өткізуге жұмсалмақ. Сессия соңында жиналғандар елбасының сүйікті әндерінің бірін қосыла шырқады. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Тұңғыш президент күні қарсаңында Алматыда Нұрсұлтан есімді 100 азамат Ақсай республикалық балалар ауруханасында емделіп жатқан балаларды мерекемен құттықтап бағалы сыйлықтар берді. Армандар орындалады шарасын Нұр Отан партиясы Алматы қалалық филиалымен Жас Отан жастар қанаты өткізді. Белсенділер балалардың армандарын алдын ала жинап, өздері қалаған заттарын сыйлады. Шараны ұйымдастырушылар игі бастама жалғасын табу үшін қазақстандықтарды атсалысуға шақырды. Ақсай балалар ауруханасында күрделі диагнозы бар балалар ем қабылдайды. Хабар арнасында тұсаукесер, көпшілік асыға күткен Бекзат телесериалы көрерменге жол тартты. Жасындай жарқылдап, тәуелсіз Қазақстан тарихында олимп шыңын бағындырған тұңғыш қазақ спортшысы жайлы туынды осы сенбіде сағат 16:00-де Хабар арнасынан көрсетіледі. Сидней олимпиадасында жасында жарқ еткен Бекзат Саттарханов жайлы телетуындының түсірілімі Алматы, Түркістан, Стамбул қалаларында өткен. 2000 жылы жер жаһанға атой салып, 20 жыл күткен алтын медальді қазақ жұртына сыйлаған Қайсар ұлды сериалда жас актер Самат Әзімқұлов сомдады. Ол бокспен 5 жыл айналысып, олимп шыңын бағындырған саңлақ спортшының рөлінде ойнау үлкен жауапкершілік екенін айтады. Бұл фильмге мен көп жерде бала күнімнен келдім деп айтып жүремін, өйткені бала күн көзім арманым болды. Обыр жағына келетін болсақ, сол батырлық, өжеттілік, ержүректілік, сондай қарапайымдылық, адамгершілік. Енді ол Бекзат ағамыздың өзінің бойында да бар қасиеттер ғой. Соларын бәрін режиссердің айтқанын екі етпей, бәрін тиянақты орындап, өзім бір 80-90% алып шықтым деп айта аламын. Хабар агенттігінің тапсырысымен түсірілген телесериалда батырлдың өмірінің үш кезеңі қамтылған. Балалық шағы, бозбала кезеңі мен өмірінің соңғы сәті. Телетуындының басым бөлігі Бекзат Саттархановтың туған жері Түркістан қаласында түсірілді. Бекзат Саттарханов тай саңлақ спортшымыздың қысқа да болса көпке үлгі болған ғибратты ғұмырын көрсеткіміз келді осы фильм арқылы. Мұнда енді Бекзат Саттархановтың спортта жеткен жетістіктері сол дәуірдің 90-шы жылдардың аяғы ортасы сол кездегі ел өмірін көрсеткіміз келді. Бекзаттың алғашқы спорттағы алғашқы жетістіктері жаңағы олимп шыңын бағындырған сәттерін сол кездегі сезімді, сол кездегі біздің өзгеде спортшылардың жетістіктерін көрсеткіміз келді Бекзат арқылы. Келесі жылы да мынау Токио олимпиадасы келе жатыр. Бұл да бір мен ойлаймын, осы фильмде біздің спортшыларымыздың кішкене намысын жанып, жаңағы жеңіске деген құлшынысын арттырып әсер береді деп ойлаймын. Аз ғұмырында көп естелік қалдырған азаматты халқы әлі күнге дейін дәріптейді. Ал 6 сериядан тұратын телехикая алдағы сенбі жексенбі күндері сағат 16:00-де Хабар телеарнасынан көрсетіледі. Риат Шони, Азамат Әбілқайыров, Ерлан Наурызбаев, Марат Таубаев, қорытынды жаңалықтар. Ал қазір жаңалықтардан кейін Армандастар телехикаясының 15-ші сериясын көріңіздер. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.